Ассалаумағалейкум достар. IT саласының мамандары жоғары жалақы алатын белгілі. Егер де ол маман екі немесе одан да көп бағдарламау тілін білсе, әрине ол сума ұлғаяды. Сонымен бүгінгі нарықта ең көп жалақы ұсынатын қандай компаниялар, ол үшін программистер нені білу керек? Бүгін соны талқылаймыз. Ендеше кеттік. Нарықтағы жалақыларды білу үшін Headhunter KZ сайтын пайдаланамыз. Карантин кезінде IT саласының көбісі қашықтықтан жұмыс істеуге көшкен. Сонымен Headhunter сайтын ашамыз. Көріп отырғандай ең көп жалақыны Нұр-Сұлтан қаласында Artwell компаниясы ұсынып отыр. Әрбір істелген сағатқа төленеді. Откликке қай тілде бағдарлама жазатыныңызды айтыңыз депті. Мысалы Java плюс PostgreSQL, немесе Bittrex плюс Persona MySQL, немесе Laravel. Негізінен PHP және Java тілін білетін мамандарды іздеп жатыр екен. Ключевой навыктерге төмендегі бағдарламау тілдерін көрсетіпті. Екінші тізімде Frontend Developer. OSD компаниясы айына $1800, теңгемен шаққанда 766 мың теңге ұсынып отыр. Жұмыс өтілі 3-тен 6 жыл болу керек дейді. Негізгі жұмыстары модульдері веб-приложение, мобильді приложение, React Native жазады екен, интеграционный решение дейді. Нені білу керек? Әрине қарапайым HTML, CSS, DOM, JS, jQuery, сол секілді. Осы технологиялар кемінде 2 жыл тәжірибеден бөлек ағылшын тілін техникалық оқу қабілеті болу керек дейді. Бұл жұмыстың ұнаған жері қашықтықтан істеуге мүмкіндік берген. Офиске барудың қажеті жоқ. Үшінші орында миллион теңге жалақы беретін жұмысты Жусанбанк ұсынып отыр. Вакансия веб-разработчик дейді, жұмыс өтілі 1-ден 3 жылға дейін, функционалды қызметіне разработка веб-приложений, сервис, разработка процессов бизнеса, яғни бизнес-процесс менеджмент, сопровождение, участие, разработка, тестирование дейді. Қарап отырғандай сайтта ең көп жалақы алатыны веб-бағдарламауға және мобильді қосымшалармен жұмыс істей алатын мамандарға ұсынып отыр. Алдағы уақытта осы бағдарламалау тілдерге қысқаша шолу ашамыз, немесе толыққанды бір плейлист ашатын боламыз. Сіздермен болған IT әлем каналы, бізбен бірге болыңыздар.